Ассалаумағалейкум қазақ елім. Міне біз кезекті объектіміз Красный мост Шалдар ауылында орналасқан. Мына сыртта керамогранит қапталды. Іші бәрі простой қыш. Сыртта керамогранит 126 размері. Қары 100%-ға остро от кесілді. 45 градус остро от тұр. Суды қосып қойдық. Мына жерде ящигі бар. Ол үшін соқты көп қоюға болады. Мына жерде газды қосып қойдық. Газ істеп тұр. Мына жерде фейл құйып қоюға болады. Удобный евро нестір мойка. Бер жағында 40 литр қазан, 40 литр газ бен отпен жұмыс істейді. Газ бен отпен жұмыс істейді. Мына жақта барбекюнің откосы, аркасы граниттен болды, жасыл граниттен. Қалған жері төбесі подоконник гранит болды. Қалған жері полы керамогранит 120-60 размері. Мықты болып шықты, мрамор. Мына жағы 110 литр қазан, қырлары мына осы острый болып тұр, идеальный тұр мына жерде. Көріп тұрғаныңыздар, фартук 60 сантиметр, отпен газбен жұмыс істейді. Біз осы екі жаққа газ жетпей қалуы мүмкін, жетпеу үшін мына жағында накопитель жасадық, арнайы накопитель. Газ осы накопитель болатын болса, екі үйде, үш үйде бірдей газ жеткізіп тұратын болады.